Ай, қайдамын мен? Маған срочно бір үй мынандай табу керек. Мына жерде, мынау әр жақта мына жерде динозаврлар бар. Аха, ой, мына жерде, о, мына жерде бір үй бар. Ай, екі крокодил. Бір құсқа, ой, ай, мына жерде тағы бір құс. Қазір, о, ашып тұр. Все, қазір құлыптап қояйық. Фу. Сәлем, достар. Бүгін мен тұрғанда мына жерде мен бір мынау мирде оказаться еттім. Мен кішкене ана жерге далаға шыққанда ана жерде өте көп мынандай динозавр болды. Ой, ана жерде тағы мынау жер. О, қазір оны былай мына жерге қойып тастайық. Мен анау сүйектерден мынау ақ нәрсені істеп алдым. Қазір мен мына жерге, о, былай ол істейді ме, жарайды. О, а, крокодилдер мына жерден кетті ме? Е, ана жерде, ана жерде уже өте көп крокодил собраться етті ғой. Ой, мына жерде, ай, бұл карнотавр ғой. Қараңдар, мына жерде өте көп мынандай әдемі ұзын ағаш бар екен. Ой, ол менің артымда ма? Ай, срочно қашу керек. Фу, ай, ай, тағы ана жерде птеродактиль менің артымда жүр. О, мына жерде мынау, ей, қазір маған срочно прятаться ету керек. Қазір мынау, маған тағы ағаш керек развиваться ету үшін. Былай қазір жауып қояйық. Қазір мына жердегі мынау ағашты былай рубить етейік, все. Ой, олар мына жерде екен. Қазір мен мынау ағашты былай срубить етейін, содан кейін жалғастырамын. Ой, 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 мені қалай өлтірді? Блин, ана жерде птеродактиль мені өз мынау тұмсығымен өлтірді. Ой, менің артынан тағы мынау крокодилдер бара жатыр. Ана жердегі мынау птеродактиль мені просто өз мынау ұзын клювкамен өлтірді. Анау динозавр мені мынау өз клювпен былай өлтірді. Ей, қазір қайда бір керек? Ой, өте қорқынышты ғой мынау динозаврлардың жанында тұру. Е, мына жерде бұл, тиме маған. Қазір мынау ағашты да әрі қарай былай алайық. Ой, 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 ол мына жерде. Мен кішкене развиться еттім өзіме мынандай камень. Мен кішкене развиться еттім, өзіме тастан жасалынған инструменттерді істеп қойдым. Ой, мына жерде бұл крокодил әлі жүр. Қазір, ай, қазір мынаны жауып қояйық былай. Менде до сих пор уголь жоқ. Қазір мен өзіме мынау печканы істеп қояйын. Былай және оны мына жерге қойып тастайын. Мен мынаны жарить пока что етсін деп қояйын. А, маған тағы лопата керек қой. Қазір мен оны жабысып тастайын. Все, мен өзіме мынадай тастан жасалған лопатаны істеп қойдым. Ей, мынау крокодил до сих пор мына жерде. Ей, тимеші маған. Аха, біз оны өлтірдік. Мына жерде тағы мынау мына жерде жүр. Бұл карнотавр деп аталады. О, все. О, менде бірінші мынау еда енді бар. Все, мен мынаны алып қояйын өзіммен. Ол пока что мені кіріп жатқан жоқ па? Значит, мен қашып қояйын. Қараңдар, өте ұзын мына жерде ағаштар бар екен. Олар маған как раз керек. Все, біз оларды алдық. О, мына жерде тағы мынандай бір тауық бар. Ой, мына жерде тағы зомби мынау бар. Ай, ей, кетіңдер мына жерден. Ай, ана жерде тағы крипер. Ей, давай, взорваться ет. Все, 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 менің алдымда емес. О, рахмет саған, ағашқа. Ой, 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 тек қазір өлтіреді ғой ол мені. Блин, анау үйге қайту керек. Мен өзімен кроватьты алған жоқпын ғой. Ай, мына жерде тағы мынау зомби, момби, скелет деген мынау мобтар появляться етіп тұр. Блин, қазір тез мына жерге былай секіру керек. Ай, менің артымнан мынау птеродактиль жүр. Ой, ана жерде тағы спинозавр бар ма? Все, все, все. Мен, все, мен ана жерден кірмеймін. Мен мына жерден кірейін. Все, все, все. Жауып тастау керек мынаны, все. Енді менде бір окно мына жерде бар, қараңдар. Былай жауып қояйық. Блин, почему жабылмайды? А, жаңбырдан кейін ауа тазарақ болды. Ой, мені, ой, менде өте аз жизнь. Мені кім ана жерде столкнуть етті? Қазір кішкене тамақты жейін, да, мынаны тоже жейін. Все, мынау окноны былай жабыстайық. Былай. А, менде тағы есік қашық. О. Ой, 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 тағы да мені атаковать етіп тұр. О, мына жерде крокодил маған көмектесіп жатыр. Ай, ай, блин. Хорошо, что мен ана жерде ұйықтап алдым. И мынау хардкор емес. И все, жауып қояйық мынау есікті. Қазір мына жерге мен мынау заттарды ыңғайлы болсын деп қойып қояйын. Қара, ой, ол да мені өлтіреді ма? Мен білген жоқпын. Блин, кешір, кешір, ай, еще птеродактиль менің артымнан жүр, иә? Өте жақсы. Блин, иде қалу керек. Все, все, все. Тимеңдер маған. Ой, ой, әй, неге мен оны ұра алмаймын? А, ұра аламын. Ой. Қараңдар, мынау крокодилдер маған былай нападать етіп жатқан жоқ, өйткені олар мынау құстарға нападать етіп жатыр. Қазір жауып қояйық. А, мына жерде тағы менің кирка қалып қалды. Мына жерде ешкім жоқ па? Все, мына жерден қашу керек. А, мен тағы да ана жерде мынау кроватьты алуға ұмытып кеттім ғой. Алайық оны. Ал мына мен аяқтаймын. Қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңдар.